Ассаламу алейкум, құрметті көкпар сүйер қауым, көкпардың жанашырлары. Қазақстан Республикасының 11-ші чемпионаты. Алматы облысы Қарасай ауданының Қазанат атшабарында өтуде. Сіздердің алдарыңызда өз топтарында бірінші орын алған командалар, Астана қаласының командасы және Шығыс Қазақстан облысының командаларының арасындағы кездесу. Астана қаласының шабандоздары 2-ші топта бірінші орын алса, 3-ші топта Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары бірінші орынға ие болды. Қазір бірінші, төртінші орындар үшін сарапқа салынады. Мінекей команданың ойыншылары. Әбу Әбжаппар, мінекей Шығыс Қазақстан облысы командасының белді ойыншысы, оңтүстік Қазақстан облысының тумасы. Ал енді осы ойынға қазылық ететін төрешілер таныстырайын сіздерге. Алаңда қазылық ететін төреші ұлттық дәрежедегі төреші Нұрхан Айтбаев, оңтүстік Қазақстан облысының өкілі. Қапталдағы төрешілер Бақытжан Төлегенов, Қызылорда облысының өкілі және Бақтияр Ақпаев, Жамбыл облысының өкілі. Мінекей, осы екі командаға әділдігін, төрелігін айтатын төрешілерді таныстырдым. Ал команда құрамында кімдер ойнап жатыр? Команда құрамымен таныстырам сіздерді. Астана қаласының шабандоздары мына құрамда өнер көрсетеді. Қазыбек Амангелдинов, Владимир Кел, Александр Пупенко, Данияр Ғалинуров, Мұстафа Ертаев, Бауыржан Айтмағанбетов, Ұлан Байтөреев, Арслан Қабжанов, Дәулет Омбаев, Ермек Көбей, Мереке Дайырбаев, Ұлан Қыбыраев құрамында. Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары мына құрамда өнер көрсетеді. Бақытбек Игілік, Абдуғали Әбжаппаров, Ержан Сапаров, Айдын Қоқымбаев, Бағлан Шырымбаев, Есенжол Кшанов, Серік Қарахозиев, Ербол Бесенбаев, Дастан Оразаев, Асхат Тәкебаев, Досым Мусин, Шыңғыс Манарұлы құрамында. Мінекей. Команданың жаттықтырушысы Сержан Омар Беков, Шығыс Қазақстан облысы. Команда жетекшісі Тохан Базарханов. Астана қаласының шабандоздарының команда жетекшісі Аманжол Хасенов, команда жаттықтырушысы Қазбек Амангелдинов. Мінекей, ойын алаңдағы төрешінің белгісінен кейін басталып та кетті. Міне, құрметті көрермендер, Қазақстан Республикасының 11-ші чемпионатының 1-ші, 4-ші орындарын сарапқа салып атқан екі команда сіздердің алдарыңызда. Ұлан Қыбыраев, қазір мінекей алтын көк атты сәйгүлік. Бұрынғы аты Орақбас, Қырғызстан Республикасынан алынған сәйгүлік. Ал үстіндегі шабандоз да сол Қырғызстан Республикасының тумасы. Ұлан Қыбыраев, қазір Астана командасының жаңа шабандоз. Алаңдағы төрешінің сықырығы, қазір мінекей шеңберге тасталынады. Екі командадан бір-бір шабандоз ортаға шығады. Жекпе-жек. Астаналық шабандоз, мінекей Арслан Қабжанов. Ақжал атты сәйгүлікпен Арслан қазір бұл жекпе-жектің жеңімпазы атанды. Серке Арсланның тақымында, мінекей Арслан қазандыққа қарай шауып келе жатқан жағдайы бар. Мінекей атын кілт тоқтатқан Арслан, мінекей Арслан Қабжановтың салымы, құрметті көрермендер. Қараңыздар, шкереметтей салымға қол жеткізген Арслан Қабжановты көрдіңіздер. Ақжал атты сәйгүлікпен, бұ да шабандоздың шеберлігі. Арслан Қабжанов 1987 жылы дүниеге келген спорт шебері. Қазақстан Республикасының чемпионатының жүлдегері. Қазір режиссердің қайталап беру сәтінде мен қараңыздар Арсланның атты қалай тоқтатқан сәтін, ал енді тақымындағы серкені шығарып қазанға лақтырған сәтін көрдіңіздер. Мінекей, әдіс айланы жақсы меңгерген шабандоз атын кілт тоқтатып қазандыққа тіке шауып келді. Көрдіңіздер ме? Мінекей, шеберлік деп болсын айту керек. Есеп 1-0 Астана қаласының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Астаналық шабандоз, мінекей қазір көрдіңіздер, тағы да көкпарды көтеріп кетті. Бірінші нөмірде Қазбек Амангелдинов,
Қазыбек не істер екен? Бүркітше шүйіліп келіп, көрдіңіздер ме? Астындағы атын. Қазыбектің. Қазандықтың төңірегінде әттеген ай, қараңыздаршы. Қазір Қазыбек Амангелдиновтың аты қазір құлады, көрдіңіздер. Үш бірдей Шығыс Қазақстан облыс шабандоздарының атына қарама қарсы келген сәтте аты құлап. Мінекей қазір. Міне ресурсын қайталап беру сәтінде сіздер көресіздер қазір. Қараңыздаршы міне. Шығыс Қазақстан облысының шабандозы қазір қағып, отырғызып кетті, көрдіңіздер ме? Міне. Ереже бұзылды. 5 минутке қарамарға мінекей 5-ші нөмірде Шығыс Қазақстан облысының шабандозы Бағлан Шырымбаев отырғызылды. Ереже солай. Ережеге жат қимыл жасаған. Көрдіңіздер ме қазір? Қазыбектің аты да аймандай болды. Қарагер ат алайға аунап. Мінекей ойын жалғасын табуда. Сіздердің алдарыңызда нағыз білекті де жүректі батыр ұлдардың ойыны, көкпар ойыны өтуде, құрметті көрермендер. Сондықтан да көріп отырсыздар, қазір Астана қаласының шабандоздары шабуылда. Не істер екен? Мінекей командалық әріптесіне ауысыпты. Ермек Көбей. Ай әттеген ай, Ермек Көбей тақымында көкпарды шығарып қазанға тастау сәтінде тағы да кідіріс тауып, тақымына көкпарды қайтадан басып алған сәті. Команданың мықты ойыншыларының бірі Ермек Көбей, Қазақстан құрама командасына мүше. Команданың қорғаушысы мінекей командалық әріптесімен бірігіп Ермек Көбей екінші салымға қол жеткізді. Ермек Көбей 1974 жылы дүниеге келген спорт шебері, Қазақстан республикасының екі дүркін чемпионы. Астындағы сәйгүлігі Калинин. Міне ресурсын қайталап беру сәтінде сіздер көріп отырсыздар. Қалай салым салған. Ал енді Ермек Көбейдің Қазақстан республикасының чемпион болғаны Алматы қаласының құрамында және Алматы облысы командасының құрамында жүріп, сонда жетістіктерге жетті. Оны айта отырайық. Қазір Астана қаласының командасының құрамында өнер көрсетуде. Жамбыл облысының тумасы. Оны да айта отырайық. Қазір Астана қаласының командасы жаңа ойыншылармен, жақсы аттармен жасақталып, осы Қазақстан республикасының чемпионатында қалайды Астана қаласының командасын чемпиондыққа тартуда. Мінекей сол ақтық кездесулер, міне биылғы 11-ші чемпионатта қазір 1-ші, 4-ші орындар үшін өз тобында 1-ші орын алды Астана қаласының шабандоздары. Мінекей ойын жалғасын табуда. Қазір команда құрамында бірнеше жаңа ойыншылармен жасақталған. Онда айтып отырайық, сол Алматы қаласының командасының құрамында өнер көрсеткен Жамбыл облысының өкілдері қазір Астана қаласының сапында өнер көрсетеді. Мұстафа Ертаев, айтып кетсек, Ұлан Байтөреев, Дәулет Онбаев, Ермек Көбей жаңағы, сонымен бірге қырғызстандық Ұлан Қыбырғаев көк атта жүрген. Мінекей астаналық шабандоздар келесі салымға қол жеткізді, құрметті көрермендер. Көрдіңіздер, Александр Пупенко, команданың мықты ойыншысының бірі Александр Пупенко ойынның бірінші бөлігінің 8-ші минуты. Құрметті көрермендер, Александр 1988 жылы дүниеге келген, Ақмола облысы Целиноград ауданы Қараөткел ауылында туылған спорт шебері. Мінекей көрдіңіздер, жастар арасында чемпионатта ысылып төселген Александр қазір ересектер арасында жақсы өнер көрсетуде. Жастар арасында өткен Ақмола облысындағы 2007 жылғы чемпионатта ең үздік шабандоз атағына ие болған. Онда айта отырайық, мінекей үшінші салымға қол жеткізді ойынның 3-ші минуты. Александр Пупенко. Міне көрдіңіздер, тағы да қазір Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары көкпарды Шығыс Қазақстан облысының шабандозы Серік Қарақозиев көтеріп тақымына басып алды.
Серік те оңтүстік Қазақстан облысының тумасы. Онда айта тұрайық, Шығыс Қазақстан облысы командасының сапында да оңтүстік Қазақстан облысының өкілдерімен толыққан. Онда айта тұрайық, жаңағы Әбу Әбжаппаров, Серік Қарақозиев, Бағлан Шырымбаев, Ержан Сапаров. Мінекей, қазір сол Серік Қарақозиевтің тақымында. Ақбоз атта, айғырда, яғни Серік тақымында көкпарды ішінге бермей жүр, бірақ Серікке көмектесу керек. Серіктің аты өзіне сай болса, сонда Серік қана жақсы өнер көрсетеді. Бірақ астаналық шабандоздар қорғана білуде. Қараңыздар, астаналық шабандоздардың астындағы аттарын Серікке ешқандай мүмкіндік бермеуде. Тас темір шабандоз Серік Қарақозиев тақымына көкпарды басып алған, ешкімге берер емес. Бұл жерде көкпарды басқан шабандозды көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығару керек. Мінекей, көрбостар ма, Серік әлі де шабуылын үдете түсуде. Мықтыны мықты деу керек. Оңтүстік өңіріндегі жаппай көкпарда сылып төселген мықты шабандоздың бірі. Бірақ мінекей, командалық әріптестері Серіктің атының тізгінін қоя бермей ұстап. Мінекей, қараңыздаршы. Өзіне қарай тартып жатқан жағдай бар командалық әріптестері. Шымкент қаласының төңірегіндегі Ақтас елді мекенінің тумасы Серік Қарақозиев мықты шабандоз. Оны айта көкпардың жанашырлары білет, жаппай көкпардың төңірегінде жүрген жанашырлар. Міне Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары не істер екен, қараңыздаршы. Қазір команданың мықты шабандозы Есенжол Қышанов командалық әріптесіне көмектесуде. Қазандықтың төңірегінде қарбалас сәт, бірақ астаналық шабандоздар да оңай жаңғақ емес шағылас алатын. Қазір қазандықтың төңірегіндегі қауіп сейілді. Мінекей, қараңыздаршы, қазір астаналық шабандоз Мұстафа Ертаев. Көкпарды Мұстафа Ертаев басып алды. Астананың мықты шабандозының бірі Мұстафа Ертаев. Бірақ көкпарды басқан шабандозды көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығарған. Кешіріңіздер, 5-ші нөмірде Астана қаласының шабандозы. Дұрыс, Мұстафа Ертаев 5-ші нөмірде. Қазір көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығарып жіберді. Кезекті жекпе-жек тағы да Арслан Қабжанов ақжалда және Әбу Әбжаппар. Тағы да Арслан Қабжановтың мерейі үстем болды. Көрдіңіздер ме? Астындағы ат Шығыс Қазақстан облысында тәрбиеленген сәйгүлік. Құрметті көрермендер, Шығыс Қазақстан облысының командасы Астана қаласының шабандоздарымен қазір кездесуде. Ал ат Шығыс Қазақстан облысында тәрбиеленіп өскен сәйгүлік, бірақ қомақты ақшаға сатылып кеткен сәйгүлік. Мінекей, Арслан Қабжанов кезекті салымға қол жеткізді ақжалдың арқасында. Мінекей, ақжал атты сәйгүлік Арсланның келесі салымға қол жеткізуіне себеп болды. Ойынның 13-ші минуты, Арслан Қабжанов 4-ші салымға қол жеткізді. Арслан, жаңа айттық, 87-ші жылы дүниеге келген. Ысылып төселіп жастар арасында чемпионатта өнер көрсеткен шабандоз Арслан. Мінекей, Арслан да өзінің атын енді тапқан сияқты. Арсланның бойы ұзын, қолы да ұзын. Сол жаққа еңкейеді, оң жағына да еңкейеді. Мінекей, ат пен шабандоз бір болған жағдайда нәтиже болады. Көріп отырсыздар, ойын жалғасын табуда жаңа ғана алаңдағы төреші атынан түсіп қалды. Көрдіңіздер ме? Мінекей, жұлдызша ағып келіп, бүркітше шүйіліп көкпарды тағы да іліп кеткен Астана қаласының шабандозы Александр Пупенко. Мінекей, Александр Пупенконың салымы, құрметті көрермендер.
Қараңыздаршы, бүркітше шүйініп келіп, кішшеңбердегі серкені іліп кеткен Александр Айда Саша, Ақмола облысының Целиноград ауданының Қараөткел ауылының тумасы Александр Пупенко. Міне, Айда шабандоз болсаң, осы Сашадай бол. Бәрекелде, қазір көкпар сүйер қауым, келешек өсіп келатқан жастарымыз осы Сашаның есімін жақсы білет, бұның фамилиясын сұрайды, тегін сұрайды. Маған кездескен жанашырлар, өз өз қайдан шыққан деп. Ал енді Сашаға тағы да бір тоқталып кетейін. Осында ағайынды екі бауыры өнер көрсетіп атқан жағдай бар. Онда айтып кетейін, Владимир Кил, мінекей. Бауыры екеуі бір анадан дүниеге келген. Сашаның әкесі орыс, ал Владимирдің әкесі неміс. Мінекей көріп отырсыздар, құрметті ағайындар. Екі ағайынды жігіт Астана қаласының сапында өнер көрсетуде. Ал енді Владимир болса команданың қорғаушысы, Александр Пупенко шабуылшы, шабуылшы, шабуылшы екенін көрсетіп ақ жатыр ойын барысында, көрдіңіздер. Міне, Астана қаласының шабандоздары 11-ші чемпионаттың алтын алқасын тағынуға бір табан жақындай түсуде, көріп отырсыздар. Қазір Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары мен 1-ші, 4-ші орындарды сарапқа салуда. Кезекті жекпе-жек. Қазір тағы да Арслан Қабжанов, тағы да Әбу Әбжаппаров. Әзірге екі шабандоздың арасындағы жекпе-жекте Арсланның мерейі үстем болуда. Дәуторыда Әбу Әбжаппаров, дәуторыда жекпе-жекте жұмыс істейтін ат, бірақ жұмыс істейтін ат өзіңнен мықты шықса, көзің сонда шығады дейді қазақта. Яғни ақжал атты Сәйгүлік дәуторыдан мықты келгені. Тағы да көріп отырсыздар ма мінекей? Қараңыздар, айланып Арсланға тағы да көкпарды алуына ыңғай жасаған осындай ақжал атты Сәйгүліктен неге айналмасқа, құрметті ағайындар? Команданың осындай аты бола тұрып, үстіндегі шабандозы сол атқа сай бола тұра. Міне, көріп отырсыздар ма? Қазір үшінші рет жекпе-жекте Әбу Әбжаппаров пен Арслан Қабжановтың арасындағы жекпе-жек. Әзірге Арсланның мерейі үстем болуда. Мінекей, Арсланды ортаға алып, қазір Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары. Арслан тағы да қазандыққа қарай келе жатқан жағдайы бар. Не істер екен? Қараңыздар, атын тоқтатты да қарсыласын өткізіп жіберді. Міне, міне, әдіс айла тәсіл. Мінекей, Арслан Қабжановтың салымы, құрметті көрермендер. Арслан Қабжанов және Өскемен қаласы, яғни Шығыс Қазақстаннан шыққан ақжал атты Сәйгүліктің өнерін көріп отырсыздар. Келесі салым. Міне, Арслан мен Ақжалдың келесі салым. Мінекей, режиссердің қайталап беру сәтінде Арсланның қазандықтың ішіне лақтырған көкпарын көрдіңіздер, яғни серкесін қазандықтың ішінен бірақ шығарды. Ешкім жоқ. Еркін қазандыққа серкені тақымынан шығарып, лақтырып жерген Арсланды көрдіңіздер. Айда Арслан, бәрекелде, командада осындай шабандозың болса. Арслан өзінің үшінші салымына қол жеткізді, құрметті ағайындар. Есеп 6-0. Астана қаласының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Ержан Сапаров еңкейді, бірақ серке сол кішшеңберде қалды. Ал енді бүркітше шүйіліп келіп, еңкейіп кішшеңберден серкені көтеріп кеткен шабандоздың да өнерін көрдіңіздер жаңа. Александр Пупенко. Оны мықтының мықтысы, шебердің шеберінің қолынан келетін тірлік. Ал енді нағыз білекті де жүректі батырлардың ойыны сіздердің алдарыңызда өрбуде, құрметті ағайындар. Әйят деген ай, көкпарда қалған шабандоз көкпар алаңын сыртына шығып кетті. Мінекей, көрермендерде есеп жоқ. Осы қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпар ойынының тамашалауға келген көрермендер Алматы облысында. Қазақстан Республикасының 11-ші чемпионаты. Қазақстан Республикасы Туризм және спорт министрлігінің және Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлері қауымдастығы және
Көкбөрі федерациясының ықпалымен мінекей чемпионат осындай деңгейде өтуде. Нағыз білекті де жүректі батыр ұлдардың ойыны, нағыз батырлардың ойынсыз десек қателеспейміз. Құрметті ағайындар, қараңыздаршы, ауа райының қолайсыздығына қарамай, көктемнің нөсерлеп жауған жаңбырына қарамай, мінекей чемпионат осындай деңгейде өтуде. Төрешінің сықырығы ойынның бірінші бөлігі аяқталды. Есеп 6-0. Мінекей құрметті көрермендер, ойынның екінші бөлігі алаңдағы төреші Нұрхан Айтбаевтың белгісінен кейін басталуға тиіс. Мінекей басталып та кетті. Есеп 6-0. Астана қаласының тұлпар командасы әзірге 6-0 есебімен жеңіске жетуде. Ойынның екінші бөлігі қалай болар екен? Мүмкін Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары қазір жігерге жігер қосып, ойын өрнегін өздеріне қаратып, ойын өрнегіне өзгеріс енгізуі мүмкін. Қазір тағы да астаналық шабандоз Ұлан Қыбыраев көтеріп кетті. Алтын көк атты сәйгүлік қазір Ұлан Қыбыраевтың астында. Қырғызстан Республикасының тумасы Ұлан Қыбыраев Астана қаласының командасының жаңадан алған ойыншысы. Көрдіңіздер ме? Қырғызстан Республикасының чемпионатының 2007 жылғы, 2006 жылғы ең үздік шабандозы Ұлан Қыбыраев. Аят деген ай, Ұлан Қыбыраев қазір қазандыққа тастауын тастады, серке қазандықтың жиегінде қалды. Көкпар алаңына түспеген серке тағы да Ұлан Қыбыраев білді. Қараңыздаршы, бойы 1.65 Ұлан Қыбыраевтың. Ал енді сондай алтын көк атты сәйгүлік астында көріп отырсыздар. Сол аттан еңкейіп жерден серкені іліп кетіп жатқан ол қырғызстандық шабандоздың шеберлігі, еңкейіп шеберлігі. Оны мойындауымыз керек. Ал енді астаналық шабандоздар, яғни астаналық командасының жетекшілері, жаттықтырушылар сол Астана командасының қалайда сол жеңіске чемпионаттың чемпионы болуына бар мүмкіндіктерін салуда. Ал енді солдың бір несі мен айғағы көріп отырсыздар, қазір соған бір табан астаналық шабандоздар жақын деген сөз. Қазір есеп 6-0 астаналық шабандоздардың пайдасында. Мен қазандықтың төңірегінде сол Ұлан Қыбыраев, мінекей қырғызстандық шабандоз. Кезінде Ұлан Қыбыраев Қазақстан Республикасының чемпионаттарында Қарағанды облысының намысын жыртып, Қарағанды облысында өткен ат спорт фестиваліне қатысқан жағдай бар. Ондай тұрайық. Мінекей, қазір серке көкпар алаңына түсіп қалды. Бір минуттың ішінде серке көтерілуге тиіс. Кім ілер екен? Қай команданың ойыншысы? Қазір ойынның екінші бөлігінде Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары кішкене жігерлене ойын өрнегін өзгертуге тиісті. Бірақ астаналық шабандоздар оған ешқандай мүмкіндік берер емес. Тағы да серкені көкпар алаңынан көтерген. Мінекей алаңдағы төрешінің сықырығы, өйткені бір минуттан артық серке көкпар алаңында жатуға мүмкін емес. Бір минуттан артық жатса алаңдағы төреші ойынды тоқтатып, серкені көкпар алаңындағы шеңберлердің біріне тастатады да екі командадан бір-бір шабандозды ортаға шақырады. Қазақша айтқанда жекпе-жек. Мінекей кезекті жекпе-жек кім шығады екен? Қазір көреміз. Тағы да Арслан Қабжанов, қараңыздаршы. Арслан Қабжановтың астындағы Ақжал және Әбу жоқ, қазір Есенжол Қышанов менімше шыққан. Күрең қасқа айғырда. Жоқ, Бағлан Шырымбаев екен 5-ші нөмірде, бірақ Бағлан Шырымбаевқа да қазір ешқандай мүмкіндік бермей, Арслан Қабжанов Ақжал атты сәйгүліктің арқасында серкені тағы да көтеріп тақымына басып алды. Айда Арслан, мінекей команданың шабандозы болсаң арсландай бол. Көріп отырсыздар ма? Командадағы бәр жекпе-жектің жеңімпазы десек қателеспейміз. Осында бүгінгі ойынның жеңімпазы атанған Арслан мен Ақжал атты сәйгүлік. Ақжал атты сәйгүліктің қайдан шыққанын мен сіздерге айттым. Шығыс Қазақстан облысынан шыққан сәйгүлік қомақты ақшаға сатып алынған. Қазір Шығыс Қазақстан облысы командасына қарсы ойнап жатыр. Әнекей, көрдіңіздер ме? Ақшаға қызыққан Шығыс Қазақстан облысының өкілдері атты сатып жіберіп отыр. Көкпар алаңының сыртына қарай алаңда төрешінің сықырығы. Мінекей, қазір ойын ары қарай жалғасын табады. Қазыбек Амангелдинов
көкпар тақымына басып алған екен. Кезекті жекпе-жек. Кім шығар екен? Мінекей төрешінің белгісінен кейін жекпе-жек жалғасын табуда. Әбу Әбжаппаров екінші нөмірде Дәуторда. Мінекей шығыс Қазақстан. Бірақ тағы да Арслан Қабжанов. Қараңыздаршы, құрметті ағайындар, аттың ақылдылығы денесімен көкпарды жауып, Арсланға көкпарды көтеріп кетуіне ыңғай жасаған осындай ақжал атты сәйгүліктен неге айналмасқа, құрметті ағайындар. Ай ат деген ай, көкпар алаңның сыртына шығып кетті. Қазір ақжалды ысырып, көкпар алаңның сыртына ығыстырып шығарып жіберген жағдай бар. Өйткені көкпардың әдіс-айла тәсілі көкпарды алған шабандозды көкпар алаңның сыртына ығыстырып шығару. Көкпар алаңының ұзындығы 200 метр, ені 80 метр. Екі қазандықты көріп отырсыздар көкпар алаңында. Қазандықтың төменгі жиегі 4-4, жоғарғы жиегі 3-6. Қазандықтың жиегі 80 сантиметр. Ал қазандықтың радиусы 2 метр. Қазандықтың тереңдігі 50 сантиметр. Мінекей құрметті көрермендер, көкпар алаңында 3 үлкен шеңберді, бір кіші шеңберді көріп отырсыздар. 3 үлкен шеңбер, яғни көкпар алаңының сыртына шығып кеткен жағдайда, алаңда ойынды тоқтатқан жағдайда төрешінің нұсқауы бойынша сол үлкен шеңберден ойын басталады. Ал кіші шеңберден көкпар салым салынған кезде, немесе ойын басталар кезде сол кіші шеңберден басталады. Яғни ойынның екінші бөлігі басталарда, ойынның бірінші бөлігі басталар кезде. Одан кейін салым салынған жағдайда кіші шеңберден. Қазір жекпе-жектің жеңімпазы Әбу Әбжаппаров. Мінекей екінші нөмірде оңтүстік Қазақстан облысының өкілі Әбу Әбжаппаров, Түлкібас ауданының тумасы. Міне, қараңыздаршы, қазір көкпарды тақымына басып алып, шығыс Қазақстан облысының шабандоздары да командасы мықты шабандоздармен жасақталған. Оны айтуымыз керек. Бірақ команданың бүгінгі ойын өрнегі бізге түсініксіз. Мінекей қазандықтың төңірегінде қарбаласса, бірақ көріп отырсыздар, Астана қаласының шабандоздары қорғана білді. Мінекей қазандықты аман алып қалған Астана қаласының шабандоздары қазір қауіпті сейілтті. Неге олай деп отырмын? Өйткені жаңа мен айтып кеттім, тоқталып. Команда құрамында оңтүстік Қазақстан облысынан Әбу Әбжаппаров, Бағлан Шырымбаев, Серік Қарақозыев осында, Ержан Сапаров. Мінекей барлығы да оңтүстік өңірінде шыңдалып, жаппай көкпар шауып, осы көкпардың қыр-сырын жақсы меңгерген шабандоздар. Бірақ дәу көкпар мен үлкен көкпар мен командалық жүйеде көкпардың айырмашылығы ат пен түйедей, құрметті көрермендер. Оны айтқаным, бұны да шаба білу керек. Бұның әдіс-айла тәсілі басқаша. Мінекей сондықтан да қазір астаналық шабандоздар шығыс Қазақстан облысының шабандоздарына ешқандай мүмкіндік бермей жатыр. Қараңыздар, тағы да Арслан Қабжанов Әбу Әбжаппаровтың арасындағы жекпе-жек, бірақ ақжал Әбу Әбжаппаровқа серкеге жақындауына ешқандай мүмкіндік бермей тұр. Қараңыздар, міне, Арсланға қазір ыңғай жасайды. Арслан еңкейіп серкені іліп кетуге дайын. Реті келгенде мінекей Арсланның еңкейісі, көрдіңіздер ме? Серкені көтеріп Арслан тақымына басып алды. Әбу серкеге жармасты. Екі шабандоздың арасындағы тартыс. Тақымына басып алған серкесін Арслан оңайлықпен бере қояр ма екен? Қараңыздаршы, мінекей Арслан шабуылды бастап кетті. Бәрекелде, осындай команда жасақтаған Астана қаласының команда жетекшісі Аманжол Қасеновке рахмет айтсақ болады. Мінекей қыстың қақаған аязына қарамай осы командаларды Қазақстан Республикасының чемпионаттарына, халықаралық жарыстардан қалдырмай аттарды реттеп, ал енді команданың бірнеше атын сатқан осы Аманжол Қасен, онда айтып отырайық. Ал енді ат сатудың шебері десек болады. Кешегі Сарышаян, Мерген, Досай, Жебе осы Астана қаласының командасынан шыққан аттар, құрметті көрермендер. Ал енді одан кейінгі де бірнеше аттар, сәйгүліктер шығып жатыр. Саны жоқ. Ал енді сол аттарды есебін тауып, аттарды сатып, команданың құрамына жаңа тың жақсы шабандоздармен жасақтап, команданы жақсы деңгейге көтерген мінекей Аманжол Қасеновке де рахмет айтқымыз келеді. Тағы да жекпе-жектің шебері Арслан Қабжанов
еркен көтеріп тақымына басып алды. Қазір командалық әріптесіне ауысты Мұстафа Ертаев. Не істер екен? Мінекей командының жаңа шабандозы Мұстафа Ертаев. Мұстафа да кезінде Алматы қаласының құрамында Қазақстан Республикасының чемпионы болған. Алматы облысы командасының құрамында жүріп, үлкен жетістікке жеткен шабандоз. Оны айта отыруымыз керек. Ал енді жақсы келіп қалса да, Мұстафа әлі де мінекей сол көкпар алаңында, көкпар додасында өзінің інілерімен бірге кереметтей жақсы өнер көрсетіп жүрген жағдай бар. Міне қараңыздар, қазір көкпар тақымына басып алып. Өткен таразы басы астаналық команданың есебінде есеп болса 6-0. Қазір уақытты өткізу керек. Сондықтан да Мұстафа тақымы мықты шабандоз, тақымына басып алып көкпарды ешкімге бермей жүрген жағдайы бар. Міне көріп отырсыздар, командалық әріптестері қазір жан жағынан қаумалап Мұстафаны сол қазандыққа апаруға тырысуда. Бірақ Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары да қарап қалып атқан жоқ. Құрметті ағайындар, көріп отырсыздар, мықты команда Шығыс Қазақстан облысының командасы да сынау Қазақстан Республикасының 2001 жылғы чемпионатын бастап қатысып келе жатыр. Ол команданың ал енді кеше КСРО кезінде сол ел егемендігін алғанға дейінгі Қазақстан Республикасының спартакиадаларында атсалысқан команда осы Шығыс Қазақстан облысының командасы екенін айта отырайын. Құрметті көрермендер, қазақтың қанында бар төл спортымыз көкпар ойынының жандануына атсалысқан азамат Шығыс Қазақстан облысының тумасы бақилық Меліс Нариман алғашқы осы көкпардың додасын апарып Шығысқа тастаған сол көкпардың жандануына атсалысқан азамат Меліс Нариман болатын. А содан бері мен Шығыстан қаншама аттар шықты. Шығыс Қазақстанда да сол мықты жаңағы Ақжал Астана қаласының құрамында өнер көрсетіп отыр. Көріп отырсыздар, сол Шығыстан шыққан Ақжал қазір Шығыс Қазақстан облысының командасына қарсы шауып, бәрі дерлік көкпарды иемденуіне мүмкіндік жасап жатыр. Міне қараңыздар, қарсыласының астында қазір Ақжал шірене қарсыласын жібермей, мінекей Серік Қарақозиев 7-ші нөмірде. Міне Арслан тағы да серкені көтерді аттың арқасында. Тағы да әттеген ай серкені қазір түсіріп алды. Оны көріп отырсыздар, мына нөсерлеп жауған жаңбырдың арқасында лай қазір серке де лай болды. Александр Пупенко әлді. Міне команданың мықты белді ойыншылары Саша Нестереке. Мінекей Саша қазандыққа жеке келіп келе жатыр. Көкпарын тақымынан шығарып белінен ұстап алған, бірақ Сашаның тастаған серкесі қазандықтың ішіне түсті, бірақ артқы сирағы қазандықтың жиегіне шығып кетті. Сондықтан Шығыс Қазақстан облысының шабандозы Әбу Әбжаппаров қазір серкені іліп кеткен жағдайы бар. Өкінішке орай серке көкпар алаңының сыртына шығып кетті. Ұлан Байтөреев 7-ші нөмірде. Мен Астана қаласының жаңа шабандозының бірі, Жамбыл облысының тумасы, Қазақстан құрама командасына мүше шабандоз. Мінекей қазір сол Астана қаласының командасының құрамында өнер көрсетуде. Мықты шабандоздардың бірі Ұлан Байтөреев. Кезекті жекпе-жек кімдер шығар екен? Тағы да Арслан. Бұл жолы 10-ші нөмірде Шығыс Қазақстан облысының шабандозы Асхат Дәкебаев. Мықты шабандоз Асхат Дәкебаев. Бірақ Асхат Дәкебаевты бүгінгі ойында мүлдем жоқ деп есептесек болады. Көргенде жоқ біз. Асхат тақымына серкені алып басқанда жоқ осы ойында. Оңды айтып отырайық. Білмеймін неге астаналық шабандоздарына мысы басты ма? Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары басқа ойындарда мықты өнер көрсетіп келе жатқан. Бүгінгі ойында мүлде танығысыз болып тұр. Команда құрамында мықты шабандоздар бар. Оңтүстік Қазақстан облысынан кәдімгі тумалары, жаңа ол жөнінде мен тоқталып кеттім. Ал енді мына Асхат Дәкебаев Шығыс Қазақстан облысының тарбағатайлық мықты шабандоздың бірі. Осы уақытқа дейін танылып келген, бірақ бүгін Асхатты мүлдем көрмеді. Есенжол Қышанов команданың белді ойыншысы. Есенжол да бүгін мүлде танығысыз. Құрметті ағайындар, мінекей қараңыздар, қазір Бағлан Шырымбаев көкпар алаңының ішінде түсіп қалды. Тағы да астаналық шабандоз Александр Пупенко көтеріп басып алды. Мінекей көріп отырсыздар,
Саша. Бәрекелде. Міне. Қазақтың қанында бар төл спортымыздың жандануына атсалысқан осындай орыс ұлтына құрметті көрермендер, сіздердің аттарыңыздан көкпардың жанашырларының атынан өмірің ұзақ болсын, тақымың мықты болсын деп мен бір рахметімді сіздердің аттарыңыздан айтып қойғым келіп отыр. Мінекей, болсаң осы Сашадай бол. Ал енді осы Александр Туфенконы мықты болу үшін кеше күзге қарай оңтүстік өңіріне қарай жібер. Команданың жетекшісі Аманжол Қасен. Осында оңтүстікте жатып, мынау Жамбыл облысында жатып, осында жаппай көкпар шауып, әбден шыңдал. Бұл оңтүстік Қазақстан облысына да барды. Ояқтағы жаппай көкпарларға ат салысты. Мысалы аттарын артып келіп, сол оңтүстік өңіріндегі жаппай көкпардың бәріне араластырып, осы командасын осындай деңгейге көтерген Аманжол Қасенов. Оны айтып отырайық. Мінекей, ол команда өздігінен болмайды, құрметті ағайындар. Команданы сол жетектеп апару керек. Команда сонда ғана команда болады. Ал енді мінекей, сол көкпардың додасын, көкпарды қалай меңгеру керек, көкпарды қалай игеру керек, атты қалай жүргізе білу керек, соның барлығының әдіс айла тәсілін үйретіп, сол командасын жетектеп, сол командасын КамАЗға артып алып, бірнеше уақыттар оңтүстік өңірін аралап, Жамбыл облысын аралап, сондай көкпарларда осы Александр Пупенконы, Арслан, жаңағы Арсланды, Қабжановты осы оңтүстік өңіріне жіберген осы Аманжол Қасенов. Мінекей, қазір сол еңбектің жемісін Аманжол көріп отыр десем, мен қателеспеймін. Құрметті көрермендер, қараңыздаршы, не деген ойын. Қазір Шығыс Қазақстан облысының шабандоздары ешқандай мүмкіндік жоқ. Әбу Әбжаппаров, мінекей, Дәуіт Орынмен қазір көкпарды алды, тақымына басып алды. Ал қайда басқа ойыншылар? Көмектесу керек. Ойыншыны бір-біреуден алып кетіп, Әбу Әбжаппаровтың қазандыққа баруына ыңғай жасау керек. Бірақ ондай жұмыс бұл жерде Шығыс Қазақстан облысының шабандоздарынан көрінбей отыр. Қараңыздаршы, тағы да Әбуді көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығарып жіберді. Міне көрермендер, көріп отырсыздар. Осы қызықты да тартысты ойынды тамашалап отыр. Кезекті жекпе-жек. Қараңыздаршы, тағы да Арслан Қабжанов. Міне, Ақжалдың еңбегі. Тағы да Арслан бұл жекпе-жектің жеңімпазы. Не істейсіз? Көкпарға бірінші жетпесеңіз, екінші нөмірде жұмыс жасайсыз. Серкені тартып алуға шамаңыз келсе тартып аласыз. Тартып алмасаңыз, серкені басқан шабандозды көкпар алаңының сыртына ығыстырып шығаруыңыз керек. Әйтпесе апарып қазандығыңнан бірақ шығарады. Мінекей, кетті астаналық шабандоздар. Мінекей, қазір Арслан командалық әріптесіне ауысып көкпарды асырып жіберді. Астаналық шабандоздар мінекей шабуылда. Не істер екен? Аят деген ай. Қазандықтың төңірегінде серкені тастау сәтінде Мұстафа Ертаев серкесін түсіріп алды. Мінекей, серке селт етпей лайға ауна. Ақ серке түрі де өзгеріп кетті. Қазір көріп отырсыздар ма? Ат тұяғына жаншылған серке мені кім көтереді деген сыңай білдіргендей қазандықтың төңірегінде селт етпей жатыр. Бір минут уақыт беріледі. Бір минуттың ішінде серке көтерілсе ойын ары қарай жалғасын табу керек. Егер бір минутта серке көтерілмесе алаңдағы төреші осы ойын барысын жіті бақылап қадағалап тұр. Міне алаңдағы төрешінің ысқырығы. Ойын аяқталды. Есеп 6-0. Астана қаласының шабандоздарының мерейі үстем болды. Құрметті көрермендер, көкпардың жанашырлары. Мінекей, осы ойын барысында қазандыққа салынған көкпарларды көрсетіп жатқан режиссердің қайталап беру сәтін көріп отырсыздар. Ал енді осы ойында кімдер көзге түсті? Арслан Қабжанов 3-1 салымға қол жеткізді. 3-ші және 13-ші 18-ші минуттарда Александр Пупенко 2 салым салды. Ойынның 8-ші және 15-ші минутында бірінші бөлігінің және Ермек Көбей ойынның 6-ші минутында 1 салым салды. Мінекей, құрметті көкпардың жанашырлары, Қазақстан Республикасының 11-ші чемпионаты сіздердің алдарыңызда өтуде. Сіздермен бірге болған Қазақстан ұлттық телеарнасы, спорт бағдарламалары шығармашылық бірлестігі, хабарды жүргізген Мұрат Қыдырбай. Келесі көкпар додаларында кездескенше ағайын.